Ассаламу алейкум ардақты ағайын, тікелей эфирде жаңалықтар бүгін қарашаның 26-сы дүйсенбі. Осы сағатқа келіп түскен ақпараттармен таныстыратын мен Алданазар Нағымет, суырда аудармада айтып өтсе Садықова. Бүгін үкіметтің селекторлық режимдегі отырысында премьер-министр Бақытжан Сағынтаев барлық әкімдерге төмендетілген көмір бағасын ұстап тұруды тапсырды. Сондай-ақ осы аптада электр энергиясына төмендетілген жаңа шекті тариф бекітілді. Қанат Бозымбаевтың айтуынша 1 мегаватт электр энергиясы үшін 590 мың теңге шекті баға белгіленді. Тиісті бұйрық қазір әділет министрлігіне жолданған. Ал жылу бағасын төмендету үшін министрлік келер жылдан бастап электр станциялар үшін газдың көтерме бағасын төмендетпек. Көмір бағасы болса 18%-ға төмендейді. Нақтырақ айтсақ, 14500 теңгеден 11200 теңгеге дейін арзандайтын болады. Ұлы даланың жеті қыры атты елбасы мақаласы түпкі тарихты жаңғыртып, ұлттық сананы нығайта түсетін маңызды бағдар болмақ. Сан мың жылдаған дәуірдің тамырында Қазақ жеріндегі өркениеттің ерекше болмысын мемлекет басшысы нақ деректермен, дәйектермен ашып көрсеткен дейді мақаланың мән маңызына үңілген Сыр өңірінің белсенді азаматтары. Елбасының Ұлы даланың жеті қыры атты мақаласы жүгіртіп оқып шықтық өте жақсы. Дер уақытында халықтың ұлттың рухани жаңғыруына үлкен әсер беретін мақала деп өз басым ойладым. Себебі маған өз басыма қатты әсер етті. Әсіресе маған ұнаған осы мына жылқы мәдениет атқа міну мәдениетін. Осы мыңдаған жылдар бұрын біздің ұлы даладан бастау алатын оның әлем жер бетіндегі бүткіл халыққа тарау атқа міну мәдениетінің әсіресе атты әскердің құрылымы және жауынгерлердің сауыт тоқуы жалпы бірнеше ғасырлар бойы, мыңдаған жылдар бойы ешқандай теңдессіз әскердің құрылымын жасақтау, сол үстемдік құру біздің ұлы даладан бастау алғандығы жөндегі пікірі мақалада маған қатты ұнады. Ұлы даланың жеті қырын көрсете отырып, жалпы қазақтың болмысын ашып береді. Кинолар арқылы, мультфильмдер арқылы таратуды, жариялауды және сол бағытта жұмыс істеуді тапсырды. Бұл өте өзекті, бүгінгі күннің кезек күтіп тұрған мәселесі болатын. Енді осы біздегі құндылықтарымызды жақсы шетелдің режиссерларын әкеліп тарта отырып, жақсы киноларды шығарып, әлем алдында көрсетуді біздің халықтың рухын, жігерін оятары сөзсіз. Тікелей эфирде жаңалықтар. Ақжол демократиялық партиясының мемлекеттік саясатты жүзеге асыруда және оны халыққа түсіндіруде рөл ерекше. Аймақтағы ақжолдықтардың да қоғамдық саяси белсенділігі жоғары. Есеп беру сайлау конференциясын өткізген партия мүшелері облыстық филиалдардың төрағасын сайлады. Елбасы тәжірибелі парламент депутаттарының бірі Азат Беруашев басқаратын партияның нақты жұмыстармен айналысатынын айтып, жұмысына оң баға берген еді. Партия мүшелері өз кезегінде биылғы жолдаудың негізгі бағыттарын орындау барысы жайлы және отандық бизнесті қолдау мақсатындағы ұсыныстарды кеңінен қозғап келеді. Есеп беру жиында облыс көлемінде атқарылған ауқымды шараларды баяндаған Шәрбану Ескеева жас буынның белсенділігіне ерекше тоқталды. Партия жұмысын одан әрі жетілдіру жөніндегі пікірлерін ортаға салған көпшілік Жорабек Пірмановты облыстық филиалдың жаңа төрағасы етіп сайлады. Президенттің жолдауын қазір талқылап жатыр. Ол өте керемет, өте маңызды сол нелерге көтерілген проблемалар. Солдың қалай шешетіні бәрін айтылды дұрыстап. Оның жаңа жігіттер де осы сөйлеп талқылауға кіріскен жігіттер де жаңа соны айтып жатыр қыздар. Сот жүйесін цифрландыру бағытында смарт сот жобасы іске асуда. Енді Шалғай елді мекен тұрғындары сот процестеріне ғаламтор желісі арқылы онлайн түрде қатысады. Бұл тұрғындардың уақытын тиімді пайдалануына және өзге де шығындарын азайтуға мүмкіндік бермек. Жыл басына бері облыстық мамандандырылған ауданаралық экономикалық сотында 4000-ға жуық іс қаралса, оның небәрі 30-ы ғана бейне конференция арқылы өтіпті. Оның санын арттыру үшін қолға алынған смарт сот жобасы жаңа мүмкіндіктерге жол ашып отыр. Мәселен, аудандық әкімдіктерге қатысты қаралған 1000-ға жуық іске келушілер іс сапарға қыруар қаражат шығындайды. Онымен қоса жолға қаншама уақытын бөледі. Ал смарт сот пилоттық жобасы артықшылығы ресурстар шығынын азайту әрі жаңа технологияны пайдалану арқылы сот жүйесін жетілдіру. Қызылорда облысының аудандарындағы мемлекеттік органдар, мекемелер, кәсіпорындар қатысқан істер 1000-ның үстінде болды. Енді олардың сот процесіне кемінде бір рет келеді, кейде екі үш рет келуі мүмкін, дәлелдемелері толық болмаса.
солай келіп те жатыр. Оны енді уақыты бар, ісі бар, шығындары бар. Оны енді есептеген кезде қыруар қаржы уақыттан бөлек. Ал енді оны тиімді шешуге болады. Сот залдарына бармаймын десе де, жаңағы мемлекеттік органдар өкілдері өздері де интернет желісі болса, жағы TrueConf қосымшасын енгізіп алып, кабинетінде отырып қатыса берсе болады. TrueConf қосымшасын енгізіп алып, сол телефон арқылы да сот процестеріне қатысса болады. Жалғастырамыз. Дарынды балаларға арналған химия-биология бағытындағы Назарбаев зияткерлік мектебінің құрылғанына биыл 5 жыл. Айтулы мерекеге орай Ұлы Дала мұрагерлері атты салтанатты жиын болды. Мерекелік кеште мектептің 5 жылда жеткен жетістіктері сараланып, озық ойлы оқушылардың тың жобалары көпшілік назарына ұсынылды. Назарбаев зияткерлік мектебінен болашақта Стив Джобс, Томас Эдисон сынды ұлы өнертапқыштардың шығуы бек мүмкін. Себебі бұл білім ошағында тәлім алатын шәкірттер шетінен талапты. Айталық Мерей Сенбай күн көзінен қуат алатын Energy Park жобасын қолға алыпты. Оның айтуынша сыр өңірінде 365 күннің 300 күні шуақты болып тұрады. Сондықтан бұл жобаны жүзеге асыру нәтижелі болады дейді. Осы саябақта орналасқан 12 жасанды теректе 5 күн панельдерінен орналасады. Бұған жалпы кететін шығын 7,080,000 теңге. Дегенмен де қазіргі таңда 1 киловатт энергия құны 18 теңге екенін ескеріп алсақ, онда біз жылына 1 миллиондай қаржы жұмсай үнемдей аламыз. Сол арқылы біз осы саябақтың реализациясына кеткен қаржыны 7 жылда толықтай өндіре алады екенбіз. Қоршаған ортаға экологиялық ешқандай зияндары болмайды. Және де біздің экономикамызда өзінің үлкен пайдасын тигізеді. Осы арқылы өзіміздің экономикамызды биік белестерге жеткізуімізге болады. Химия-биология бағытындағы зияткерлік мектебінде бүгінде 680 оқушы білім алуда. Оларға жергілікті мұғалімдермен қатар шетелдік мамандар да дәріс береді. Аталмыш білім ошағын тәмамдаған 450-ге жуық сыр бойлық жас еліміздің және Германия, Ресей, Қытай, Чехия, Венгрия сынды мемлекеттердің маңдайалды жоғары оқу орындарына түсті. Мектеп оқушылары біліммен бірге мәдениет, спорт саласында да үлкен жетістіктерге жетіп, биік белестерді де бағындырып жүр. Қазіргі таңда Назарбаев зияткерлік мектептерінің оқу бағдарламасы осы 2018 жылдың наурыз айында Ұлыбританияның UK-NARIC ұйымы тарапынан әлем таныған, әлем үздік университеттер мойындаған A-level бағдарламасы деңгейінде танылып жатыр. Бұл біздің шәкірттерге не береді? Бұл біздің шәкірттерді осы әлемнің үздік университеттерінің бірінші курсына тікелей түсуге мүмкіндік береді. Шәкірттеріміздің жалпы мектептің білім сапасын арттырғымыз келеді. Енді осы Қызылорда өңірінен шыққан оқушыларымыздың жалпы әлемнің ең үздік, Гарвард сияқты, Стэнфорд сияқты, Кембридж, Оксфорд секілді университеттеріне түсуін қамтамасыз еткіміз келеді. Біз сыр елінің жас өрендері баянды болашақ жолында ұлтымыздың көшбасшысы елбасымен біргеміз. 5 жылдық белесті артқа тастаған Ұлы Дала мұрагерлері өнер көшінде де ілгері екендіктерін дәлелдеп концерттік бағдарлама қойды. Салтанатты шараға облыстық мәслихат хатшысы Наурызбай Байханов қатысып, облыс әкімінің құттықтауын жеткізді. Мектеп оқушылардың талантын шыңдап, даналардың түлеп ұшар тұғыры, ұлттың рухани байлығы білімінде болса, ұстанар бағыты тәрбиесінде, ал білімнің сарқылмасы көзі мектепте. Назарбаев зияткерлік мектебінің аймақтың әлеуметтік-экономикалық дамуына және бүгінгі заман талабына сай бәсекеге қабілетті, зерделі, ой өрісі кең, саналы шәкірттерді тәрбиелеуге ерекше үлес қосып келеді. Аймақтың барлық мектебіне үлгі болалық көшбасшы білім ордасы тәуелсіз Қазақстанның сыр өңірінің дамуына аянбай еңбек етіп, жеттер төгетін ел жанды азаматтар тәрбиелеп шығарады деп сенемін. Өнерлі өрендердің мерекелік бағдарламасы 5 бөлімнен тұрды және әр бөлімнің өзіндік ерекшелігі бар. Мәселен, кіріспеде мектептің жетістіктері сахналық ойыным арқылы көпшілік назарына ұсынылса, екінші құндылықтар бөлімде бабадан қалған ұлттық өнеріміз ұлықталып, жыр термелер айтылды. Еліміздің ертеңі білімді саналы ұрпақтың қолында дейтін болсақ, Назарбаев зияткерлік мектебінің нағыз көшбасшы, білімде де білікті, озық ойлы жастарды тәрбиелеуде көші ілгері. Әкімжан Жолтаев, Нұржан Мұзарайф үшін Досхан Сәтбаев, Қызылорда телеарнасы. Балада тұтығып сөйлеу қайдан болады? Оның алдын алу үшін не істеу керек? Қаламыздағы Бегімана балабақшасында болған жиында мамандар осы сауалдарға жауап іздеді.
Айгүл Абылайқызы балабақшада логопед дефектолог болып жұмыс істейді. Ол 2005 жас аралығындағы балалар арасында сөйлеу дағдыларының бұзылуы соңғы уақытта жиі кездесетінін айтады. Тұтығы көбінесе 2 жасар және 5 жасар аралығында пайда болады. Сөз тіркесінің қалыптасу кезінде көбінесе ұл балалар бұл ауруға шалдығады. Тұтығудың жағы жою жолдары ол ең бастапқысы медициналық көмек. Баланы міндетті түрде невропатолог немесе неврологқа апарып көрсету керек. Берілген дәрілерін уақытылы ішіп және психолог пен логопедтің жөндеу жұмыстарын бала міндетті түрде алу керек. Уақытылы емделмесе ол күрделеніп күшейіп кетеді ол ауру. Тұтығу кейде аяғасынан пайда болса, кейде білінбей жүріп бірте-бірте күшейе береді. Сондықтан тұтығудан айыру үшін баланың араласатын ортасының дұрыс сөйлеуінің үлкен маңызы бар дейді мамандар. Осы орайда Бегмана балабақшасының бүлдіршіндері түрлі қойылымдар қойып, ән айтып, би билеп өз өнерлерін ортаға салды. Бұл шараға облыстық психологиялық, медициналық, педагогикалық консультация орталығының қызметкерлері арнайы шақыртылған. Білікті мамандар сәбилер арасындағы тұтығуды жою мен алдын алуға қатысты тәжірибелерімен бөлісті. 15-ші жыл мен 18-ші жылдың аралығында байқағаным осы жас ерекшелігіндегі балалардың, әсіресе 3 жастағы, 2-ші кіші топтардағы балалардың сөйлеу дағдысындағы кемшіліктердің бар екенін және оның көбейіп келе жатқандығын байқаймын. Қазіргі біздегі логопедке логопедтің көмегіне жүгініп отырған 28 баланың ішінде 5 баламыз тұтығып сөйлейді. Жалпы баланың тұтығу қайдан пайда болады деген себеппен біз осы логопедиялық дөңгелек столды ұйымдастырдық. Өйткені балабақшаға келетін балдардың көбі тұтығып сөйлейді. Бұл бала тұтығып сөйлеуді жоюда балабақша мен отбасының, яғни ата-аналар мен тәрбиешілердің қарым-қатынастарын нығайту мақсатында осы дөңгелек столды ұйымдастырдық. Жиынға ата-аналар да қатысып, өздерін толғандырып жүрген сауалдарға жауаптарын алды. Әділжан Бердібек, Алмат Меңдібаев, Досхан Сәтбай, Қызылорда телеарнасы. Сыр сұлуы халықтық ән би ансамблін білмейтін адам кем деген. Үкілі өнерімізді елімізге ғана емес, алыс жақын шетелдерге насихаттаған ұлықты ұжымның тарихы тереңде. Бір кездері атақ даңқы шартарапқа танылған ансамбльге биыл жарты ғасыр. Ал осы өнерлі ұжымның көркемдік жетекшісі әрі дирижері профессор Мүлкаман Қалауовтың туғанына 80 жыл. Осыған орай студенттер сарайында ғылыми танымдық конференция өтті. Сыр сұлуы ансамблі 1967 жылы құрылды. Өнер ұжымы сырдың сұлу сазын әуелете орындап, көпшілікті өз репертуарымен баурап алды. 140 мүшесі бар ансамбль республикалық байқаудан үздік шығып, Мәскеудің өнер апталығына жолдама алды. Онда алтын медаль иеленіп, 1968 жылы елімізде тұңғыш рет халық ән би ансамблі деген жоғары атаққа ие болды. Халықтық атанған ансамбльдің өнері өркен жая бастап, жаңа тыныс ашылған кез 1969-71 жылдар. Осы уақыттары сыр өнерпаздары Болгария, Молдавия, Йемен елдерінде болып, ұлттық өнеріміздің шоқтығын биік етті. Мүлкаман Сүлейменұлы Қалауовтың жетекшілігімен сыр сұлуы ән би ансамблі 1968 жылы Болгарияда студент жастардың 9-шы фестивалінде, 1970 жылы Молдавия астанасы Кишинев қаласында өткізілген ән би ансамбльдерінің фестиваліне қатысып, бірінші дәрежелі дипломмен марапатталды. 1982 жылы Мүлкаман Сүлейменұлы Қалауов Құрманғазы атындағы Алматы консерваториясына қайта жұмысқа шақырылды. Оркестр мен дирижерлау кафедрасында доцент. 1984-87 жылдар аралығында халық аспаптар факультетінің деканы болып, өмірінің соңына дейін консерваторияда қызмет атқарды. Сыр еліндегі ұлтымыздың табиғатын, салт-дәстүрін, өнерін, барлығын көрсете білген, бүкіл дүние жүзіне танытқан осы ансамбль еді. Біз енді алғашқы мүшелеріміз, алғашқы қарлығаштарымыз, сондықтан осы сұлудың атын жоғалтпай, сахнадан түсірмей жүрген біздің мына университетіміздің арқасы, ректоріміздің тікелей арқасы, осыған бізге жағдай жасап, барлық мүмкіндігімізді жасап, осы сыр сұлудың атын шығартып жүргенімізге. Вокалды топ құрылған 2000 жылдан бастап келе жатырмыз.
Түркаман Қалауф Қазақстанның еңбек сіңірген мәдениет қызметкері, профессор, білікті дирижер, талантты композитор, ансамбльдің қалыптасып, дамуына сүбелі үлес қосты. Ұлағатты ұстаз, тума талант, білім-білігін музыка өнерінің өрістеуіне арнады. Көптеген шәкірттер тәрбиеледі. Барлық өнерге үйретті. Ол өзі ең негізгісі оғысының бойында бүкіл адами қасиеттің бәрі бар. Қарапайымдылық, адамға сенушілік, оны тәрбиелеу, оның жанын түсіну, оған көмек беру деген адами қасиеттердің бәрі болды мойында. Біз елден келген көп деген оқушыларымыз ешқандай музыкалық білімі жоқ. Бірақ солардың бәрін тәрбиелеп, осындай Сыр сұлуының халықтық атқа жетуі, бүкіл одақтық көрмелерде, Москваның үлкен театрында өнер көрсету деген сол балалардың мысалы, егер ағамыз болмағанда, ондай болмас бет деп ойлаймын. Конференцияда ансамбль тарихы, Мүлкаман Сүлейменұлының өмірі мен шығармашылық жолынан естеліктер айтылды. Сыр сұлуының алғашқы қарлығаштарынан 2001-2015 жылдар вокалды топ ұйымдастырылды. Қорқыт Ата атындағы Қызылорда мемлекеттік университеті жанынан құрылған өнер ұжымы да сара жолды жалғастырып, өрісті өнерді ұлықтап келеді. Шолпан Исабекова, Бөгенбай Абасилов, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы. Шиелі ауданында қазақ күресінен екі мәрте социалистік еңбегері Данғайыр Дейхан Ыбырай Жақаевты еске алу турнирі өтті. Ересектер арасындағы боз кілем бәсекесі биыл алғаш рет командалық деңгейде ұйымдастырылды. Алғашында жасөспірімдердің басын қосқан жарыс былтыр 90 келіден жоғары түйіп балуандардың тартысымен жалғасқан. Үшінші жыл дәстүрден жаңылмаған ұйымдастырушылар бұл жолы жауырынды жігіттерді командасымен бірге белдесуге шақырыпты. Дән атасы Ыбырайдың еңбек жолын өнеге еткен аудан әкімі спортшыларға сәттілік тіледі. Қазақ күресін кеңінен насихаттап, оған жасөспірімдер мен жастарды көбірек тарту мақсатында биылғы жылы бұқаралық спортты дамыту бағытында 74 аудандық 8 облыстық, 4 республикалық жарыс өткізілді. Аталған жарыстардың барлығы жастарымызды кәсіби спортқа баулумен қатар бұқаралық спортты дамытуда елеулі рөл атқарып келеді. Еліміздің әр өңірінен келген командалардың құрамында 8 балуаннан, ал айтулысында аймақ намысын облыстан шыққан қос бірдей құраманың жігіттері қорғады. Айналмалы жүйеде өткен жарыстың алғашқы кездесуі Қызылорда мен Жамбыл облысы арасында өтті. Мықты балуандар көп, енді жарыс қызықты, жақсы өтіп жатыр. Енді осы аудан әкімшілігіне рахмет, мына өзім барлық шығындарын қолдарына алып, осы жүлделерін беріп отыр. Оның өзі мына біздің атамыздың жаңағы еңбегіне байланысты, мына аудан әкімінің шешімімен, мәслихаттың шешімімен жүлделерін тағайындап отыр. Соны өзі рахмет айтамыз. Жарысымыз енді мен ойлаймын, жылдан жылға өсе береді, үлкейе береді деп. Жамбыл облысынан 8 палуан келдік бүгіндікке. 8 палуанның бәрі жеңіске жетті. Бірінші айналымнан өттік. Енді екінші айналым Қызылорданың осы Шиелі ауданы екінші командасымен күресеміз. Жарыстың деңгейі өте жақсы өтуде. Командалық деңгейдегі турнир спортшылардың жеке шеберліктеріне ғана байланысты емес, сондықтан әр спортшының белдесуі өз әріптестеріне ерекше әсер етеді. Бұл бір жағынан жігіттерді бір мақсатқа жұмылдыру дейді бапкерлер. Жарыс қорытындысында үшінші орын шиелліктерге бұйырса, екінші орынды облыс құрамасы еншіледі. Қарсыластардан бағы басым болған жамбылдық команда турнир жеңімпаз атанды. Асқар Тәжиев, Бауыржан Қожамұрат, Төрехан Қожахмет, Қызылорда телеарнасы, Шиелі ауданынан. Әзірге осы жаңалық күтіңіздер. Біздің жаңалықтарымызды және басқа да бағдарламаларымызды kazdrk.kz-ден Қызылорда телеарнасының сайтына өту арқылы көре аласыздар. Ал қазір бүгінгі күнге арналған ауа райы болжамын назарларыңызға ұсынамыз. Ауа райы дерегінің демеушісі Арбат кешені. Амандықты жүздескенше. Бір мекен бар шаңырақ деп аталған сұлу сырдың сәнменен жасанған дастарханы ас мәзірі тым бөлек шаңырағы күн секілді дөңгелеп. Арбат болып танғанды халыққа бұл күндері парқы биік нарықта, бұл кешенде не керектің бәрі бар қонақ үй мен саунасы да қалыпта. Лаунж бары, ретро клубы тағы бар, кел ендеше ләззат алсын жан сана. Күндіз
3 градус түнде 13 градус суықты көрсетеді. Қазалдауға температурасы күндіз 2 түнде 12 градус суық болады. Байқоңырда күндіз 1 градус жылы түнде 11 градус нөлден төмен. Қармақшыда сынап бағанасы күндіз 1 градус жылы түнде 11 градус суықты көрсетеді. Жалағашта ауа температурасы күндіз 2 градус жылы түнде 10 градус нөлден төмен. Сырдарияда күндіз 3 градус жылы түнде 9 градус суық болады. Шиелде сынап бағанасы күндіз 4 градус жылы түнде 8 градус суық болады. Жаңақорғанда ауа температурасы күндіз 5 градус жылы түнде 7 градус суық. Қызылордада күндіз 8 градус жылы түнде 9 градус суық. Ақш доллары 366 теңге 5 тиын. Евро 416 теңге 35 тиын. Ресей рублі 5 теңге 58 тиын. Тайвань 52 теңге 71 тиын.